тестке қостық, жасанды қан айналым аппараты өшірілді, қазір жүректің қызметі өзіне берілді. Операция үстелінде жатқан науқастың жүрегінде бірнеше ақау бар. Сондықтан кардиохирургтар бір мезетте жүрекке екі ота жасады. Алдымен мамандар істен шыққан жүрек қақпақшасын ауыстырып, кейін жүрек ырғағын реттеу үшін радиожелілік абиляция әдісін қолданды. Бұның операцияның осложнение болу ықтималдылықтары жоғары. Күрделігі осы күрделі деп техникалық жағынан күрделі емес, ауруды шығару жағынан, ауруды мониторлау жағынан шамалы күрделі деуге болады. Бұл операцияның оңайы жоқ. Жүрек тоқтатып жасалынатын операция, өкпе тоқтатылады, қан салқындатылады, науқас демалмайды, жүрек тоқтап тұрады, сөйтіп жасалынатын операция. Сол үшін бұл осымен күрделі. Жергілікті дәрігерлер жүрекке мұндай қатарынан екі операцияны алғаш рет жасап отыр. Күрделі ота болғандықтан Турцияның денсаулық сақтау саласындағы білікті мамандар арнайы шақырылды. Шетелдік дәрігерлер операцияның бас қасында жүріп дұрыс орындалуын түсіндірді. Бұл ота үшін 5 науқас таңдадық. Күрделі отаны жасау үшін жоғары технология және білікті мамандар қажет. Операция сәтті өтті деп айта аламын. Шымкенттік кардиохирургтар отаны екі есеге жақсы жасап шықты. Сондықтан ары қарай әріптестік байланыста жұмыс жасауға дайынбыз. Күрделі ота кезінде кардиохирургтар алғаш рет кардиоблейд аппаратын қолданды. Жоғары технологиялы бұл құрылғы күрделі оталарды жасауда таптырмас құрал. Сондықтан денсаулық сақтау басқармасын қолдауымен биыл облыста кардиологиялық орталыққа 10 кардиоблейд аппараты жеткізілмек. Осының нәтижесінде жергілікті мамандар жүрекке қажетті күрделі оталарды енді өздері жасайтын болады. Лаура Нақпызы, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.